қауырт кестемен жұмыс істейтін облыстық жедел жәрдем бекетінің қызметкерлері бүгін бір сәтке болсын бой сергітті. Мереке қарсаңында олар волейболдан бас дәрігердің ауыспалы кубогы үшін сайысқа түсті. Барлығы 9 команда бақ сынады. Турнир соңында үздік өнер көрсеткен ойыншылар мен команда мүшелеріне кәсіподақ тарапынан ақшалай сыйлық пен арнайы диплом, медальдар табысталды. 28 сәуір жедел жәрдем қызметкерлерінің кәсіби мерекесі және алдағы 7 мамыр мерекелік мерекеге байланысты біздер осылай 24/7 жұмыс жасайтын ұжымбыз. Жұмысшыларымыз әрқашанда стрессте жүргендіктен осындай ауыр заттардан өздерінің бір сәтке болса да көңілдерін басқа жаққа алаңдатып, спортқа борып, салауатты өмір салтын қалыптастыруды насихаттап жатырмыз.